Сәлем достар, мен эфирімді жалғастырайын деп жатырмын. Міне таңғы қанша болды? 7:00 болды. Мен өзім екеуміз қарындасымыз уәде беріп қойғанбыз. Біз сіздерге бүгін менің телефонымның ішін аралап көрсетеміз. Және де пароль қоюды, одан кейін обой артына қоюды көрсетемін. Иә, қарындасым? Иә? Оның ұйқысы болып тұрған жоқ, что-то. Ол өзі сүйкімді ғой, қараңыздаршы. Мен көрсетемін. Сүйкімді. Эфирден астамаңыздар, мен жалғастырамын видеом. Міне мен паузаға қоя тұрып кеттім. Астыға түсеміз. Жоқ. Мен сіздерге көрсетейін пароль қоюды. Астына ашасыздар. Одан кейін настройканы басасыздар. Иә. Одан кейін экран блокировты басасыздар. Тип блокировать экранды басасыздар. Одан рисунок қоясыздар ма, әлде пин-код қоясыздар ма, мынаны или мына рисунок дегенді қоясыздар ма, өздеріңіз шешесіздер. Или солар қойылып тұрса, мысалға бүйтіп, мынау бүйтіп қойылса, өстіп қойылып тұрса, қараңыздар, міне өстіп қоясыздар.